Şara болгалы отур. Барлыктарыңыздын көз алдарыңызда өздөрүңүз жанкүйөр болуп жүргөн Казакстан түркологиясынын көрнөктүү кайраткери, филолог ғылымдарынын доктору, тарых ғылымдарынын кандидаты, профессор, Евразия Улуттук Университети түркология, түрктануу жана Алтайтануу орталыгынын директору Каржыбай Сартыкожалынын архон эскерткичтеринин толук атласы, 3 томдук эңбегинин Oyağı kepbegen danalarını sizlerge alıp kep otur. Buyursa osının tısağın kesemiz. Tısağın keser altında osu enbekke şıkkına mırındık bolğan bir jağınan osu Karjıkenge koldau körsötkön Eurasia Ulttuk Universitetinin rektörü Kazakstan Respublikası Ulttuk Kılım Akademiyasının akademigi Erlan Batashulu Sıdıkovqa söz beremiz. Selametler. Kıymetli herkesler, günü Türk tarihi nemese Türk etnoslarının, yani bizim atababalarımızın bazı bastavı esti jok eski zamanlardan tamır tartsa da ökünüşke karay üzülgön jäne urpağı oğalmagan kezeңдер az emes ekenin sizler jaksı bilesizdir. Ол сол ақтаңдақтарды ғасырлар тереңінен көміліп, бүгінгі там тұмдап жеткен жазба мұралары арқылы қалпына келтіріп жатырмыз, шамаш арқымызша. Мәңгі ел шежіресін жалғастыруға рухани жаңғырудың асыл мұраты бұл. Түріктердің қайталанбас бірегей көне жазба ескерткіштері әлемдік және адамзаттың мақтанышы, құндылығы бұл ақиқат. Қалың оқырман қауымға ұсынылып отырған Орхон ескерткіштерінің атласы деп аталатын 3 томдық толайым еңбектің осы ақтаңдақтарды орнын толтыруға арналған авторы алдарыңызда отырған жаңа төлдей толық атағын қызметін атап кеткен Қаржыбай Сартықожа. Жалпы бұл ғалым жайдан емес. Бала күнінен баяғы түркі қағанатының жұртында сына тастар мен балшықтардан ортасында асық ойнап өскен қазақтың нағыз қара домалары. Асық ойнап жүріп, жай жүрген жоқ. Сол тастар мен балшықтардағы өрнектер мен жазуларға қызығушылығын туғызып жүрді. Орхон ескерткіштерінің толық атласы баяғы түріктердің ерте орта ғасыр дәуірінде өз қолымен жазып қалдырған қайталанбас мұрасының жинағы. Бұл құндылықтар осыған дейін азды көпті зерттелгенімен құпиясы толық ашылмаған еді. Ал Қаржыбай Сартықожалы сол олқылықты жою үшін тапсырмай ғылыми ізденіс жасап келеді. Бұл зерттеу Қаржыкеңнің 40 жылдық ғылыми ізденісінің қомақты нәтижесі. Bunu biz bas aytuğumuz gerek. Ulu dala eskertkişlerindeki yerlik ben yerlikte, kuvanış ben kaygını, arman ben müddeni jetkizgen kitap mertebeli okurmanın tabat edip senemin. Sau keserge tanıstırılımga hoş geldinizdir. Rahmet, Erlan Batashulu. Yedi sol sau keser rasmin jasap jürsek degen ұсыныс түсіп жатыр. Қаржекең бүгін екі дүниесін алып кеп отыр. Академиялық кітапта Конституция ата заң залында біріншісі әрине жаңағы толық атлас, екіншісі Қаржекең. Иә, мынау Қаржекең туралы бір тамаша өзі нақыл бар ғой. Қаржекең бірінші кітап орысша шыққан. Иә, Қаржекең записки тюркского, казахского тюрколога деп аталады. Бұл ол кісі емес әрине, бұл толықтырылған Қаржекеңнің жалпы өзінің іргелі еңбектерінің қадау-қадау бөліктері записки казахского тюрколога деп аталады, және бұл еңбек үш тілде жасалған. Сондықтан осы екі кітаптың тұсауын кесу үшін төрге Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің
депутаты, Қазақтың әйгілі генералы Абай Тасболат Мырзаны, тарих ғылымдарының докторы, әскери ғылым академиясының президенті. Сонымен бірге мына жерде біздің шетелдік Шамил Юлайоғлы бұл кісі өзі Америкадан, Америка Құрама Штаттарынан арнайы шақыртумен келіп, Назарбаев университетінің профессоры, сондағы қазақ тілі және түркітану кафедрасының меңгерушісі. Содан кейін бар мына жерде Қазақстан Республикасы елтаңбасының авторы, сәулетші Жандарбек Мәлібекұлын, кәсіпкер, меценат Марат Нәбиев ағамызды шақырамыз. Төрге мына кітаптың тұсауын кесейік. Иә. Ереке өзіңіз бастап. Кітаптың ерекшелігі дегенде, осыдан 120 жыл бұрын орыс түркологиясының атасы Радлов деген кісі төрт үлкен ескерткіштің үстінің суретін беріп отырып, бірақ онда немесін бермеген, транскрипциясын бермеген. Беріп отырып, төрт том кітап шығарған. Онда тек қана суреттер ғана. Ал осыдан кейін тұңғыш рет 120 жылдан кейін біздің мына кітабымыз шығып отыр. Бұл кітаптың ерекшелігінде бұнда сол тұрған ескерткішінің тұрған жері өзінің барлық сипаттамасы берілген. Маған дейін бұның сипаттамасын бірде бір ғалымдар жасаған жоқ. Археологиялық сипаттамасын. Оның кейін бұның жаңа көшірмесін жасадық. 120 жылдан кейін жаңа 4 ескерткіш бар, жаңадан табылған 8 ескерткіш бар. Осылардың барлығын транскрипциясын, түпнұсқасын Çetçen koldan koşurup transkripsiyasını jasap, transkripsiyasını okulum degen söz. Okulumun jasap, audırmasını berip, onun men kosa tarihi tüsünüktemesin kosa otur berip otumuz. Bul, buğan deyin, dünya yüzünde bir de bir elde çıkmağın kitap. Al endi osıgan deyin, Japonlar da çıkaramız dep biraz alıstı, Oruslar da çıkaramız dep alıstı, Türkler de çıkaramız dedi, bırak bunday toluk derecede çıkarılgan jok. Sondan bunun orunu bülük. Осында еңбекте отырмын. Жалпыға қанша данамен шығарылды кітап? Бұл данасын сұрамасаң, сұрамай ақ қойыңыз, өйткені данасын тыңдасаңыз жылағыңыз келеді. 500 дана, өйткені бұл университет тарапынан шығып отыр. Мәдениет министрлігі бұны шығарған жоқ, шығаруға ақша бөлген жоқ. Бұл кітап біткелі 5 жыл болған. Мысалы, әйел адам, ана, баласын 9 ай көтеретін болса, мен 5 жыл артық көтердім баламды. Мынау мен балам ғой, еңбек деген бала деген сөз. Мәдениет министрлігі ешқандай бұған көмек еткен жоқ. Көмек еткісі де келмеді. Және бір жарым бас сұрайды, сіздің кітабыңызды біз еш уақытта баспаймыз деді. Осымен өтті. Сонымен 5 жылдан кейін әрең шығып отыр. Не себепті баспаймыз? Оның себебін білмеймін. Мүмкін менің сөзім ұнамайтын шығар, өңім ұнамайтын шығар, акцентім ұнамайтын шығар, есім бөлек шығар, географиям бөлек, биографиям бөлек болар. Соған байланысты олар 5 жыл ұстады. Бірақ соңында, Құдайға шүкір, халық ел, соның үшін мен осы университеттің ректоры
Ерлан жаңа президент аппаратында сумышап тұрған Жанна Құрманғалиева қарындасымыз осының көмегінің арқасында бұл еңбек шығып кетті. Біраз уақыт бұрын түрік тіліне аударылып жатыр деп едіңіз, осы еңбек аударылып жатыр, негізі таяқ қалды, мен кешікпей түрік тілінде де шығады. Түрік дүниесі үшін маңызы қалай? Бұл енді түрік дүниесі үшін былай. Түрік әлемінің, түрік этнистігі бар, хамит семит этнисі бар, жаңағы арабтар, парстар, славян этнисі бар. Деген сияқты үлкен-үлкен этнистер бар, соның ішінде түрік этнисін әлемге танытқан тұңғыш тарихи түп нұсқа, құндылық мұра осы күлтегін ескерткіші, осыдан басталады. Күлтегін ескерткішінің кілті табылу арқылы, оны оқу арқылы әлемде түрік дейтін осындай керемет этнисі бар екен, осындай түрік әлем деген бар екен деген түсіндік. Сондықтан бұл еңбек бүкіл түрік әлеміне ортақ дүние. Ең алғаш рет бұл жазуды үйренгенде Құбайдолла Айдаров дейтін Қазақстанның үлкен ғалым болды. Сол кісі жаңағы байырғы түркі бітік жазуының таңбаларын, сосын оның мәнін Білім және еңбек журналына 1965 жылы басып шығарды. Ол кезде кішкентай баламын. Сол кезде кішкентай баламын, мен оны қызықтап оқып кәдімгідей. Сонда әріптерін жаттап алып, соны жазып, өзімнің құпия сөздерім болды ғой енді былай енді. Мүмкін қыздар қазір қаттар болатын шығар, қаттар болатын шығар деген сияқты. Осының бәрі құпия дүниемнің бәрін осы тілмен жазып жүрдім. Артынан университетке түскеннен кейін бұнымен кәдімгідей айналыстым. Соның арқасында осындай дүниеге келдік. Енді бұл күні түркімен мен шын айту керек, бір қазір 50 жыл болды айналысқаныма. Тек экспедицияның сыртында университеттің бірінші курсынан бастап жағаласқам. Одан бұрын жаңа балалық немене қызығушылықпен. Сонан бастап үйреніп осында шығып кетті. Сонда мен өзімнің ең алғашқы түрік руника жағынан ұстазым Құбайдолла Айдаров деп көремін. Бұл жазбаларды оқу үшін бір тіл білудің аздығы екенін білдім дейсіз. Қанша тіл білесіз? Бұл енді тіл білу аздығы етеді. Жалпы тіл білу аздығы етеді. Бұл жазуды оқу үшін тілдің сыртында түрік халықтарының, қазіргі түрік халықтарының этнографиясын білу керек. Дәстүр салтын білу керек. Дүниетанымын білу керек. Дүниетаным деген не? Философиясы. Сосын кейін жаңағы ескерткіштердің тұрған жерлерінің сипаттамасын, оның археологиялық ерекшеліктерін, осының барлығын білу керек. Осыған мен көп уақытым кетті.